тамақтанар алдында бисмилла деп айтуды ұмытпаңыз. Өйткені Алланың атымен басталған тамақ берекелі әрі сіңімді болады. Тойып тұрып тамақ жемеңіз. Тек оң қолмен ішуге әдеттеніңіз. Себебі шайтан сол қолымен ішіп жейді. Егер тамақ ортақ болса, өз алдыңыздан жеңіз. Ол әдептіліктің айқын көрінісі. Сондай-ақ, тамақ ортаға қойылса, ыдыстың шетінен бастаған абзал. Өйткені, тамақтың берекесі ортасына түсіп, шетіне таралады. Егер желінетін нәрсе бір-бірлеп алынатын болса, оны уыстап алмағаныңыз жөн. Пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Егер біреу көппен бірге құрма жеп отырған болса, ондағылар рұқсат етпейінше екіден алмасын деген. Тамаққа шақыру, онымен бөлісу көркем мінездің шыңы. Ол бойдағы сараңдықты жойып, жомарттық пен мырзалықты дамытады. Тамаққа көп қолдың созылуы береке шақырса, тамақты менсінбеу жоқшылық шақырады. Тамақты айыптау, сынап мінеу жасаған адамның көңіліне ауыр тиетіні сөзсіз. Сол үшін де пайғамбарымыз оған Алланың игілігімен сәлемі болсын. Ешқандай тағамды айыптамайтын. Ұнаса жейтін, ұнамаса жемейтін. Тамақтанып болған соң мына дұғаны айтып батағыныңыз. Бізге осы тағамды жегізіп, әрі оны ешқандай күш-қуатсыз бізге ризық еткен Аллаға мадақ болсын.